Номері 12-ші дәріс. Тақырыбы – бизнес ережелерді ұйымдастыру. Жоспары – бизнес ережелерді орналастыру. Серверде – бизнес ережелерді жүзеге асыру. Бизнес ережелерді орналастыру. Бизнес ережелер – мәліметтер қорында деректер мәндеріне шектеу қояды. Олар сондай-ақ бір деректерді өзгерткенде сол немесе басқа мәліметтер қоры кестелеріндегі олармен байланысты деректердің өзгеруін сәйкестендіретін механизмдерді анықтайды. Осылайша бизнес ережелер мәліметтер қорын тасты күйде ұстап тұру шарттарын анықтайды. Клиент сервердің архитектурасының идеологиясы серверге саны ең көп мүмкін болатын бизнес ережелерді тасымалдауды талап етеді. Мұндай тәсілдің артықшылықтары – мәліметтер қорының тұтастығына кепілдік беру, өйткені бизнес ережелер бір жерде шоғырланған. Кез келген қосымшалар үшін мәліметтер қоры серверінде анықталған бизнес ережелерді автоматты түрде қолдану. Мәліметтер қорымен жұмыс істейтін әр үлгідегі клиенттік қосымшаларда әр түрлі бизнес ережелерді іске асырудың болмауы. Серверде іске асырылғандықтан бизнес ережелердің жедел әрекет етуі, яғни желілік трафикті арттыра отырып, клиентке деректерді жіберудің қажеті жоқ. Ағымдағы мәліметтер қорымен жұмыс істейтін барлық клиенттік қосымшалар үшін серверде бизнес ережелерге жасалатын өзгерістердің қолжетімділігі және пайдаланушылар арасында өзгертілген клиенттік қосымшаларды қайта тарату қажеттілігінің жоқтығы. Серверде бизнес ережелерді сақтаудың кемшіліктері. Клиенттік қосымшалардың бизнес ережелері іске асыру кезінде серверде орын алатын кейбір қате жағдайларға әрекет жасау мүмкіндігінің жоқтығы. Мысалы, серверде Delphi-де жазылған сақталымды процедураларды орындау кезіндегі қателерді қосымшалардың елемеуі. Бизнес ережелерді анықтауда барлық пайда болатын қажеттіліктерді орындау үшін сақталымды процедуралар мен триггерлер тілінің және SQL мүмкіндіктерінің шектелуі. Іс жүзінде клиенттік қосымшаларда тек серверлік құралдарды пайдалану арқылы қиын немесе мүмкін емес бизнес ережелер іске асырылады. Барлық қалған бизнес ережелер серверге тасымалданады. Серверде бизнес ережелерді жүзеге асыру. Жазба бағанының мәнін шектеу. Бастапқы кілт шектеулері. Кестенің басқа жазбаларына қатысты бастапқы кілтке кіретін өрістің немесе өрістер тобының мәндеріне бірегей болу талабы беріледі. Мысалы, оны бұл шектеу мына жерде көрсетілген. Бірегей кілтті шектеу. Кестенің басқа жазбаларына қатысты бірегей кілтке кіретін өрістің немесе өрістер тобының мәндерінің бірегей болу талабы беріледі. Бұның жазылу коды мына жерде келтірілген. Сілтемелік тұтастыққа шектеу. Бағынышты кестедегі әрбір жазба үшін негізгі кестеде жазба болуы керектігі туралы талап беріледі. Бұл жағдайда негізгі жазбадағы баған байланысының мәнінің өзгеруі бағынышты жазба болған кезде, сондай-ақ негізгі жазбаны жою кезінде де бұғатталады. Каскадты әрекеттерге рұқсат беру үшін сілтемелік тұтастыққа шектеуді алып тастап, триггерлердегі бағынышты жазбаларына қатысты каскадты әрекеттерді жүзеге асыру керек. Төмендегі мысалдарда кестені құру кезіндегі шектеулер көрсетілген. Қажетті мәнді шектеу. Бос мәнді 0 өрісте сақтау мүмкін емес екенін анықтайды. Оның жазылу коды мына мысалда келтірілген. Әдепкі мәндер. Бағанға әдепкі мән беріледі. Бұл мән өзекті болады. Егер пайдаланушыға бағанға басқа ешқандай мән енгізілбесе. Оның жазылу коды төмендегі мысалда келтірілген. Тізімнен бір мәнге сәйкес болу талаптары. Бағанға шектеу қойылу мүмкін. Осыған сәйкес баған мәні тізімде жарияланған мәндердің біреуі болуы керек және басқаша болмауы керек. Оның жазылу коды мына төмендегі мысалда келтірілген.
İhtimal mender auqımın şektiu. Bu talap örs mänin körsetilgen auqımın şektiu kerek ekenin anıqtaydı. Onun misalı tümünde keltirilgen. Maksimumdı nemese minimumdı şektiu. Örs kandayda bir männen asuu jäne nemese kandayda bir männen aspau kerek ekenin körsetedi. Tümündegi misalda stol bes bağanı üçin en tümengi män retinde 100 мәні көрсетілген. Оның жазылу коды на төмендегі мысалда келтірілген. Көрсетілген. Мәндерді есептеу алгоритмі. Мәні басқа бағандардың мәндері бойынша есептелетін баған үшін мәнді есептеудің алгоритмі орнатылуы мүмкін. Оның жазылу коды төмендегі мысалда келтірілген. Жазба өрістерінің бағандарының арасындағы қатынасты шектеу. Осындай шектеулер сол жазбадағы екі өрістің мәндері арасындағы кейбір қатынасты үлкен, кіші, тең және тағы басқа анықтайды. Мысалы, оның жазылу коды на мысалда келтірілген. Мән форматын шектеу. Баған мәніне символдар тобы кіруі керек екенін көрсетеді. Төменде келтірілген мысалда стол бес өрісінің мәні қандай және олардың алдында қанша символдар тұрғанына қарамастан USD символдарымен аяқталуы керек. Оның мысалы төменде келтірілген. Мәнге символдар кіруіне талап. Баған мәніне символдар тобы кіру керектігін орнатады. Төменде келтірілген мысалда стол бес өрісінің мәні қандай және олардың алдында және олардан кейін қанша символдар болғанына қарамастан USD таңбаларын қамтуы керек. Оның жазылуы, жазылу синтаксисі төменде келтірілген. Жетекші символдардың қатысуына талап. Бағанның мәні символдардың белгілі бір тобынан басталуы керек екенін орнатады. Төмендегі мысалда стол бес өрісінің мәні USD символдарынан басталуы керек. Оның жазылу коды төменде келтірілген. Басқа кестедегі мән мен қатынас талабы. Баған мәні басқа кестеге сұранысты орындау арқылы алынатын мән мен кейбір қатынаста болатынын орнатады. Төмендегі мысалда расход кестесінің колба бағандағы мән товар кестесі жазбасының остаток бағаны мәнінен аспауы керек. Мұнда екі салыстырған жазбалардың товар өрісі бірдей мәнге ие болуы керек. Бұның жазылу синтаксисі коды төмендегі мысалда келтірілген. Басқа кестедегі барлық немесе кейбір мәндер мен баған мәнінің қатынасы талабы. Бағандағы мән басқа кестеге сұраныс арқылы алынған кейбір немесе барлық жазбалардың бағанының мәнімен қатынаста болатынын орнатады. Төмендегі мысалда date рас бағанның мәні расход кестесі. Приход кестесіндегі date, prix барлық өрістерінің мәнінен үлкен болуы керек. Приход және расход салыстыратын жазбалар бірдей мәнге ие товар бағаны болуы керек. Оның жазылу коды төменде мына мысалда келтірілген. Басқа кестеде кем дегенде бір жазбаның болуына талап етіледі. Басқа кестеде кейбір шартты қанағаттандыратын кемінде бір жазба болу керек екенін орнатады. Төмендегі мысалда расход кестесі жазбасының товар өрісіндегідей товар бағаны мәні бар приход кестесінде кемінде бір жазба болуы керек. Оның жазылу коды на мысалда келтірілген. Басқа кестеде жалғыз жазбаның болуын талап етеді. Басқа кестеде қандай да бір шартты қанағаттандыратын тек қана бір жазба болуы керек екенін орнатады. Төмендегі мысалда расход кестесі жазбасының товар бағандағы сияқты товар бағаны мәні бар приход кестесінде жалғыз жазба болуы керек. Оның жазылу коды мына мысалда келтірілген. Қарауда жазбаларды қосуға тыйым салу. Осы қарауда селек операторы ое шартын қанағаттандырмайтын жазбаларды қосуды болдырмайтын check select option режимі View қарау үшін енгізілуі мүмкін. Салы төменде келтірілген шолу үшін мыңнан аз
Kolvo örs mәні мен жазбаны қосу әрекетін қабылдамайды. Оның жазылу коды мына жерде келтірілген, мына мысалда келтірілген. Сілтемелік тұтастықты қолдау үшін триггерлерді пайдалану. Триггерлер серверде сілтемелік тұтастықты қолдау үшін пайдалануы мүмкін. Олар мәліметтер қоры кестесіне кез келген өзгеріс енгізген кезде автоматты түрде іске қосылады. Басталу уақыты оқиғаның алдында немесе кейін триггер тақырыбында анықталады. Триггерлердің үлкен артықшылығы бағанның ескі және жаңа мәніне жүгіну мүмкіндігінің болуы. Триггерді қолдануға болады. Негізгі кестенің жазбасы жойылғанда немесе негізгі кесте жазбасында байланыс бағанының мәні өзгергенде бағынышты кестелерде каскадты әсерлерді жүзеге асыру. Бірегей немесе бастапқы кілт тұрғызылған бағанға бірегей мәнді енгізу. Семантикалық байланысты кестелерге өзгерістер енгізу. Мәліметтер қоры өзгерісінің журналын жүргізу. Қорыта келе бұл дәрісте бизнес ереже түсінігі айтылды. Бизнес ережелерінің қолданудың артықшылықтары мен кемшіліктері туралы баяндалды. Және де осы дәрісте бизнес ережелерді қолдану мысалдары келтірілді. Дәріс соңында бақылау сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.